Үндістанның солтүстік шығысындағы Бихар штатында мектеп асханасында уланып көз жұмған балалардың саны 20-ға жетті. Тағы ондаған оқушы ауруханада жатыр. Көбінің халі мүшкіл дейді дәрігерлер. Қайтыс болған бүлдіршіндердің дені 10-ға да толмаған. Трагедия Чхапра қаласында орын алды. Балаларға түскі асқа күріш және ас бұршағы берілген. Мамандар бірнеше мәйітті зерттеп үлгерді. Қаза болғандардың азасында химиялық зат анықталған. Жергілікті билік қаза тапқан балалардың отбасына өтемақы беретінін мәлімдеді. Қазір жағдайды сот сарапшылары тексеруде.